Нукс Тимур Беклер мектебі әскери академиялық лицейінде оқушы жасыларды өз үстінде ізденуге бағдарлау, берілген білімдерді қалай өзлестіруін анықлау мақсатында тәжірибелі оқытушылар һәм Нукс әскери прокуратурасы қызметкерлерінің қатынасында ашық сабақлар өткеріліп тұрылады. Нәубеттегі ашық сабақта әскери академиялық лицей оқушылары заңшылыққа кіргізілген өзгерістер һәм жаңалықтардан хабардар етіліп, құқықбұзарлық һәм жинаятшылықтың алдын алу, жинаи жауапкершілік һәм оның ақыбеттері оқытушылар тарапынан терең түсіндірілді. Бүгінгі мавзуымыз айрым түрдегі жинаятлар үшін жинаи жауапкерлік мавзусы. Бұны асосий башқа ошо дәрслерден асосий фарқы шундаки, бұнда амалий томондан көпірек ярты беріледі. Хамда бұл кейген мехмонларымыз, яни айрым түрдегі жинаи жауапкерлік мавзусыға оид өзлерінің қошымча маалыматлары берген халатта, яни мавзуымызға айдалик кіртіледі. Өткерілген ашық сабақ оқушылардың құқы санасын арттыруға қызмет еткерлігіменен әхметлі. Келешекте жаслар өздерінің жұмыс алып бару дауымында бұл білім дәргайынан алған көлік белерінен қолына тұғылығына сенеміз.